Қырық үйден тыйым көрмей қыдыру ауыл ағайынның аузындағы өсектен бөлек өз өміріңізге де үлкен қауіп. Дәл қазір 21-ші ғасырда ел ішінде жыныстық жолмен таралатын небір ауру қаптады. Арасында айтуға ауыз қиналатын құдды бір соңғы үкімді естілетін емі жоқ вич те бар. Қазақстанда денесін дауасыз дерттен деген адам саны жылына мыңдап көбейеді. Министрдің айтуынша соңғы 10 жылда иммунитет тапшылығын тудыратын вируспен өмір сүретіндер саны екі есе артқан. 80% еңбекке жарамды, 18-49 жас аралығы екен. Басқаша айтсақ, нағыз жыныстық белсенді жандар. Бей-берекет ойнап күлгеннің бір күні от басатыны осыдан ақ көрініп тұрған жоқ па? Адам ағзасындағы иммунитет тапшылығы бұл қорқынышты диагнозды Гүлімге 21 жасында қойған. Я бақытты болғысы келген, ауқатты отбасына келін болып түскен. Ал күйеуінің айықпас дерті бартын босанған кезінде бірақ білген. Жұбай жасырған, егер керісінше сүйгені үйленер алдында бұл сұрны ашып айтса, тұрмысқа шығар медіңіз деп сұрап ем. Шынымды айтайын ба? Шынымды айтсам шықпай қалушы едім. Өксі қайтыс болып кетті. Қызым туғаннан кейін оның уже организмдерінің бәрі біткен тұғын. Бірінші спидтің жаңағы көзқарасы шығып тұрғанда осы инфекциядан, өйткені ол дәрісін ішпеген, мүлдем ішпеген. 25 жасында қайтыс болды. Өкініштісі, жас босанып бір, диагнозын естіп екі есінен танып отырған Гүлімге дәрігерлер қолдау көрсете алмапты. Қызыңызда 3-4 диагноз бар дейді. Қандай диагноз? ДЦП, аутизм, даун, может быть, анамына. Дедома қалдыр кетесеңіз, сіз 10 жыл ма өмір сүресіз дейді. Арада 15 жыл өтті. Қазір Гүлім бақытты. Екінші рет өзінің тағдырласына тұрмысқа шықты. Тұрақты түрде дәрісін ішіп, профилактикалық амалдардың біреуін жібермейді. Сау балалардың анасы. Қан арқылы беру жол дедік, жаңа жыныстық қатынас беру жол дедік, енді анадан балаға берілу жолы бар. Ол серіктесінде анықталған болса, ол серіктестігі жүкті әйелге, сол жүктілік кезіне жұқтыруы мүмкін де, ары қарай балаға да жолы мүмкін. Мүше қап, шприцтар бізде тегін беріледі. Дені сау бала сүю үшін, жалпы әрі қарай өмір сүру үшін өмір бойы дәрішесің. Бұл тегін қызмет. Егер науқас терапия қабылдаудан бас тартса, әрі қарай спидке ұласып, өмір тоқтайды. Бұл науқасқа шалдыққандар саны 10 жылда екі есе артқан. Бір ғана Астанада биылғы 4 айда 180 адам тіркелген. Ел көлеміндегі статистика тіпті қорқынышты. Адамның ең қауіпті ауруларының бірі 2022 жылдың қорытындысы бойынша елде айтыбымен өмір сүретін 30558 адам тұрады. Былтыр 3877 жаңа жағдай тіркелді. Ер адамдар арасында әйелдерге қарағанда 2 есе көп анықталды. 82% 18-49 жас аралығындағы еңбекке қабілетті адамдарға тиесілі. Соңғы жылдар тіркелгендердің 80% жыныстық жолмен жұқтырған. Министр Ажар Ғиниаттың ақпарынша жалпы әйел мен еркектің байланысынан бөлек тағы былай таралады. Есірткіні емен қабылдау арқылы 7.6%, жезөкшелерден жыныстық қызмет алғандар 1.3%, еркек пен еркектің жыныстық байланысынан 6.9%. Инфекцияның негізгі таратушылары ерлер екені айтылды. Гей транстардан көп анықталатыны да сондықтан. Кей жағдайларда дәрігерлердің де ағаттығынан адамдар өмір бойына инфекцияға шалдығу мүмкін. Бұған депутат Гаухар Танашева дәлел келтірді. Кеше ғана бізге бір көпбалалы ана келді. Оның бір баласы сол жұқтырылған, қан арқылы жұққан. Қазір енді өте қиын жағдайда, баласында 13 ауру бар. Қазір 4 жастағы балада вичпен. Қан арқылы сонда дәрігерлері оның жолын сол жұқтырылғанда. Ауруханада. Осылай ересектердің ағаттығынан сәбилер де қауіпті дертке шалдығып жатыр. Бірін-бірі танымайтын жұптың бей-берекет жыныстық байланысынан да өмірге ауру бала келуде. Біздің елде вирус таратушылардың тағы бір тобы бар. Қызылорда облысында қазіргі таңда 306 вич инфекциясын жұқтырғандар тіркелді. Оның ішінде 34-і шетел азаматтары, 25-і Өзбекстан азаматы болса, 6-ы Ресейден, және біреуі Африкадан, біреуі Турциядан, біреуі
Кыргызстан Республикасынан тіркеліп отыр. Дәрігерлер ине арқылы есірткі қабылдайтын нашақорларған ауыратын дерт деген көзқарас келмеске кетті. Қазір жағдай тәуір отбасыларда көптеп анықталып жатыр дей. Тағы бір ескеретіні науқастың ЖИЦ орталығында тізімде тұрғаны туралы ақпарат құпия. Оны өз айтпаса ешкім біле алмайды. Кейіпкерім Гүлімнің де бұл ешкім білмейтін сыры. Мен қоғам қабылдамайды деп, мен өзімді қабылдамайды деп қорықпаймын, мен балаларым үшін қорқамын. Мен жасырамын. Себебі мен өзім ғана білгенім жақсы көрем. Менің әкешім де білген жоқ, білмей солай өмірден кетті. Қазір иммун тапшылық вирусы елде белең алғанымен оның спидке ұласу фактісі аз. Тиісінше асқындырып қайтыс болып жатқандардың саны азайып отыр. Терапиясын қабылдап дәрісін ішіп жүрсе жұқтырғандардың 95% қалыпты өмір сүруін жалғастырады. Сондықтан ақ халаттылар жыл сайын қан тапсырып сараптама жасатып отыруға кеңес береді. Ақбөпе Тәңірберген, Айна.